2015 жылдың жаңалығына айналған Ерболат Беделханның тың жобасы 91 өткен жексенбіде өздерінің Eagles-лармен кездесті. Жігіттер бұл фан-митингке дайын болғанымен қобалжу байқалып тұрды. Оған негізі дайынбыз, иә. Ол жайында негізінде видео шыққан болатын. Сол себептен ондай қатты сондай сұмдық болады деп ойламаймыз. Бәрі жақсы, бәрі мәдениетті өтеді деп үміттенеміз. Аталмыш фан-митингте жігіттер тыңдармандарының көкейіндегі сұрақтарға жауап беріп, бірге ойын ойнап, қызықты фильмдерді тамашалады. Сондай-ақ жастарды өздері ойлап тапқан сленгтерге үйретті. Адамдар амандасады, қалайсың деп. Бірақ сау болдасқан кезде сау бол деп айтуға ерінеді, давай деп айтады да. Давай дей салады. Сол давайдың орнына біз сау болды ұзартпай қысқартып сау дей салатын болдық та. Кез келген шетелдің адамы келсе де оны жаттап алуға ыңғайлы. Айтпақша, шараға келгендер билетті емес, шағын альбомын сатып алу арқылы қызықты кештің куәсі болды. Онда алдағы уақыттағы жоспарлары да тілге тиек етілді. Бұл Eagles-лардың көңілін көтеріп жіберді. Алда клип түсірейік деп жүрміз. Ол аз уақыт арада болатын зат. Клип түсірейік деп жүрміз. Екінші өлеңге әзірге қандай өлең екенін айтып ашып айтпаймыз. Ал тағы да одан кейін болатын зат ол full album. Толықтай үлкен альбом. Осындай сүйінші жаңалықтармен қуантқан жігіттер өздерінің тілінде қоштасты. Мына жерде 91 тобы арнайы Гакку үшін көріскенше сау! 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 Сау!